Жуал ауданда облыстың әлеуметтік экономикалық саласына серпін беретін жобалар сәтті жүзеге асырылуда. Өлкенің өркендеуіне кәнігі кәсіп диханшылықпен қатар мал шаруашылығының дамуда оң әсер тигізуде, дейді сала мамандары. Бұл ретте Жамбыл облысы халқының табысын арттыру жобасы өз жемісін беруде. Бүгінде Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы несие алып, ауыл шаруашылығын дамытып жатқандар бар. Жуал ауданның ауыл шаруашылығы саласын сөз еткенде, әсіресе осы саланы дамытуға мемлекет тарапынан беріліп жатқан несиеден бастаған жөн секілді. Себебі мұнда Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы кәсіпкерлерге төменгі пайызды қарыздар берілуде. 4 миллион 600 мың теңге несие алып, 11 бас сиыр сатып алған жандар бүгінде ірі қараның қызығын көріп отыр. Ақсай ауылдық округінде жеке кәсіп бастағандар осылайша көбейіп келеді. Осы несиені енді осы біздің ауыл округке ең бірінші беріп отыр қазір. Қазіргі таңда бізде 86 азамат осы жобаға қатысып, өзінің несиелерін алып, қазір мал бағытында 76 азамат алып отыр қазіргі уақытта. 5 азамат өзінің кәсібін ашып, жұмыс орындарымен қазір қамтамасыз етіп отыр. Енді мал басын санай кетсек, 360 бас ірі қара сиыр алып отыр. Соның ішінде 200 басты жылқы алып отыр. Және де 300 бас қой малын алып отыр. Бұл салада енетін кірістің артуына мемлекеттің мал шаруашылығын дамытуға жасап отырған қаржылай қолдауы да игі әсерін тигізуде. Соңғы жылдары кәсібін дамытуды көздеген ауыл тұрғындарына берілетін субсидияның көлемі көбейген. Соның арқасында мұндағы іскер жандар түрлі бизнес жоспарларын жүзеге асыруға мүмкіндік алыпты. Енді бірігіп, халық сол СПК-ның мүшесі болып, қазіргі уақытта осы жобаға қатысып, малдарын алып, және де өзінің шаруаларын ашып, жұмыспен қамтып отыр қазір. Енді экономика мәселесін қарай кетсең, бізде кішкене болса да тұрмыстары кішкене жақсарып, өзінің сельхоз техникасын сатып алып қазіргі уақытта 137 миллион теңге сельхоз техника алды, 16 единица. Сол сельхоз техника қазіргі уақытта халыққа қызметін атқарып отыр. Жақсы тиімді бағамен барлық осы шаруалар өздерінің жерлерін іске асырып отыр. Мал шаруашылығы аудан экономикасын өркендетумен қатар тұрғындарды тұрақты жұмыс орнымен қамтамасыз етуге де мүмкіндік береді. Осының арқасында ауылдықтардың арасындағы жұмыссыздықты шешуге де қолайлы жағдай туған. Қазір үкіметтің халықтың тұрмысын жақсартуға жасап отырған жәрдемі мол. Ендігі мақсат осы көмекті ұтымды қолданып, тұрмысымызды жақсарта түсу болсақ, дейді ауылдықтар. Тахмина Талибжанова, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жақаш, 77 News.